Нұрсултанда карантин тәртібі кезең-кезеңмен жеңілдеп, бір қатар мекеменің жұмысы қайта жанданғанын білеміз, олардың қатарында қаржы ұйымдары да бар. Қазір қаладағы банктің бірінен әртпесім Гүлзе Нақыпқызы тікелей қосылымға шығады. Гүлзе, қаржы ұйымындағы сақтық шаралар жөнінде айтып өтсеңіз. Рахмет, Жамбыл. Я біз қаланың бірнеше жерін аралап көрдік. Адамдар легі көп екенін байқадық. Банктың ішіне кіруге түсірілім тобына рұқсат жоқ. Дегенмен сыртындағы жағдайды бақылап сіздерге жеткізуге тырысамыз. Банк сыртынан бірнеше адаммен тікелей қосылым алдында сөйлескен едік. Қазір сол кісілердің сұхбатына кезек берейік. Необходимо карту поменять. Банк картасын ауыстыру үшін бұл жерге өзім келуге тиіспін. Бұл маған өте қажет. Дәл сол сияқты машинаның дөңгелегін ауыстыратын, смартфондарды жөндейтін жерлердің іске қосылғаны да дұрыс болды. Өйткені көп адам қазір қашықтан смартфон арқылы жұмыс істейді. Егер ол істен шықса, жұмысым тоқтап қалады. Это машина в кредите. Көлігімді де, пәтерімді де несиеге алғанмын. Банк қарызды төлеу мерзімін кейінге шегеруге мүмкіндік берді. Бірақ мен ұзартқым келмеді. Несиені төлеу кезінде ешқандай қиындық болған жоқ. Карантин режимінің жеңілдегені жақсы болды. Біз қазір Кенесары және Республика көшелерінің қиылысында тұрмыз. Бұл жерде көліктерді көріп тұрған боларсыздар. Көлік деген енді қала ішінде масқара жүріп жатыр. Бірнеше мекемелерге жұмыс жасауға рұқсат етілді. Содан болар көліктердің нөпірі көп болып тұрғаны. Қазір енді банк алдындағы адамдармен егер сұхбатқа келсе сөйлесіп көрейік. Міне осылай адамдар ара қашықтықты сақтап тұр. Бұл өте жақсы. Енді қандай жұмыстармен келді екен? Бастарыңызды бұрмаңыздаршы, өтініш. Саламатсыз ба? Қандай жұмыспен келдіңіз банкқа? Енді мынада ақша бір не 50 мың ақша бар, соны алайын деп келдім. Жақсы. Енді таңертеңнен біраз тұрдыңыз ба? Қанша? Осы мен келгенім осы міне. Оны менің алдымда қанша адамдар алып отырау дейміз? Кетіп отыр, тез қозғалып отырмын. Осылай арақашықтық сақтап тұрсыз? Иә, осы міне арақашықтық осы мен осыны көрсетеді, сол бойынша тұрмыз. А сіздерге көрсетіп тұр ма арақашықтық? Міне өзіміз де білеміз қазір осы. Жақсы, жақсы. Жақсы, рахмет аға. Іске сәт, саламатсыз ба? Хабар 24 тікелей қосылымдамыз. Банкке көп болды ма тұрғаныңызға? Нет, минут 10 как подошла. И все меры предосторожности соблюдаете? Да. Спасибо большое. Пожалуйста. Спасибо. Іске сәт, саламатсыздар ма? Неше сағат болды тұрғандарыңызға? 5 минут. Сіздерге көрсетіп жатыр ма? Белгілі бір ара қашықтық сақтаңыз. Да, вот стоят же получается. Распределение стоит. Соблюдаем то, что вы пробуете. Ұзақ уақыт алып жатқан жоқ па? Жоқ. 5 минут быстро проходит. Рахмет. Рахмет сіздерге көп-көп. Саламатсыз ба? Хабар 24 тікелей эфирдеміз. Неше минут болды тұрғаныңызға? 10 минут. 10 минут. Тез жүріп жатыр ма? Вы же сами сказали, на кустосы перешла. Менеджер сказал. Я получаю деньги на кассу. Я вот за этой девушкой же. Енді бұл осындай кезектердің болып жататын жағдай, бұл жасырын емес, осындай ұрыс керістің де болатыны рас. Дегенмен біздің байқауымызша бұл банктерде барлық сақтық шаралары жасалып жатқан болу керек. Жамбыл, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Гүлзе, толыққанды жауап бергеніңізге рахмет. Біз жалғастырайық.